Қайырлы күн баршаңызға. Бұл ең оңай пирог бірге дайындаймыз, сондықтан видеоның соңына дейін қараңыздар. Өте жұмсақ болып шығады, әрі ерекше, тек қана оп-оңай барлығы жасай алады деген ойдамын. Сондықтан видеоның соңына дейін қарап, каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Құрамдарын описаниенің астына жазамын барлығын. Бізге таза ыдысқа үй температурасында тұрған еріген сары май және қант пен 2 жұмыртқа керек. Барлығын араластырып аламыз. Миксермен араластыруға болады, немесе осындай шанышқымен араластыруға болады. Мен барлығын жақсылап араластырып алдым. Мінекей, енді осыған аз-аздан ұнымызды қосамыз. Тағы да бір келкетіп шанышқымен араластырып, немесе венчикпен де араластыруға болады. Барлығын бір келке араластырып, жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымыз біздің қолымызға сәл жабысуы мүмкін, бірақ шимек маймен қолдарымызды майлап жіберіп, қамырымызды ары қарай илейміз. Және екі бөлікке бөлеміз, біреуін үлкендеу, біреуін кішілеу. Және артық ұн қоспайсыздар, достар. Қанша грамм жазылып тұр, соншасын ғана қосасыздар. Ары қарай қолдарыңызға жабысып жатқан жағдайда қолдарыңызды майлап жібересіздер. Міне осының үлкенін тоңазытқышқа, кішісін мұздатқышқа саламыз. Және осыны 1 сағаттай салып, шығарғаннан кейін осындай пищевой пленканың үстіне жайып, формамызға саламыз. Оны үстіне осындай варенье саламыз. Варенье өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша. Мен сливаныкін қолдандым, және басқасында алманыкін қолдануға болады. Енді үкіштен осылай кішкентай бөлігін үкіштен өткізіп, жан-жағын осылай қайырамыз. Бұл қайырған себебіміз жан-жағына вареньеміз ағып кетпес үшін. 180 градуста 25-30 минутта пісіріп аламыз. Мінекей достар, біздің пирогымыз дайын. Бұны ыстықтай жеген жақсы, өйткені жылылай жұп-жұмсақ әрі тәп-тәтті болады. Сондықтан ас болсын, барлықтарыңыз жасап көріңіздер. Және де достар, комментарийға өз ойларыңызбен бөлісіңіздер, каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Ас болсын.